Екібастұздың мұз құрсанып жатқанына 7 күн болды. Сай сүйекті сырқыратар қара суықта қал қадірінше қарекет қылып жатқан жұртты көргенде еріксіз аяп кетесің. Арасында титімдей балалар да, жүріп тұруы қиын қарт кісілер де бар. Өңірде бұрын соңды мұндай сұмдық болып көрмеген. Жылусыз қаламыз деп жаз кезінде дабыл қаққан Бұқараның үнін ол кезде ешкім естімеп еді. Іріп шіріген құбырлардың әнеміне жарылатыны тұрғындар сол кезде ақ білген біз дейді. Бірақ өңірге жауаптылар саусақ қимылдатуға ерінген, ал қазір бармақ шайнап отыр. Облысты біраз уақыт басқарған Әбілқайыр Ысқақовты орнынан алып тастағанын білесіздер. Ол кетерінде әлеуметтік желедегі парақшасында шағын жазба қалдырды. Екібастұз тұрғындарынан кешірім сұрады. Бірақ мәселе осымен шешіле қоя ма? Екібастұзда биыл жөнделу керек болған 3 шақырым жол желісінің тек 600 метр ғана жаңартылыпты. Қала әкімі қаражат қат болды дейді. Миллиондарды аяп қалған шенділер енді миллиардтаған қаржыға зәру болып отыр. Үкімет басшысы жылу орталығының басшылығы кінәлі дейді. Осы оқиғадан кейін қылмыстық іс қозғалған, қазір тергеу жүріп жатыр. Ал мемлекет басшысы жиі проблема туындайтын энергетикалық активтерді мемлекет меншігіне қайтаруды тапсырды. Біле білсеңіз, елдегі жылу желілерінің жартысынан көбі әбден ескірген. Оларды қалпына келтіруге тіпті 1 триллионнан аса қаражат қажет болуы мүмкін. Ел арасында осыларды меншіктеген шетелдік инвесторлар қалтаған байтып, шалқып жүр деген әңгіме жиі айтылады. Құзырлы орган оларды тексере ме, оларға тіс батырала ма? Бұған да әлі жауап жоқ. 230 қаласының тарихында алғаш рет ірі апат тіркелді. Салдарынан шаһардағы 150 мыңға жуық халық жылусыз қалды. Бүрсең қаққан Бұқара қайда барарын білмейді ал. Көрпенішке кіріп кетеміз, аяққа етік киеміз, сонымен жүреміз. Осы қалып бізбен жүреміз үйдің ішінде. Суық деген бәле екен, аяқтан өтіп кетеді екен. Етікпен жүрсекте. Қалада жылумен қатар ыстық су, суық су, жарық та өшті. Үйінен пана таппаған халық жылыту орындарын туыстарын жағалап кетті. Үш күн болды, субботынан бері не жылу жоқ, не су жоқ, не отопление жоқ. Бәрін өшіріп ұстадық, судың бәрі қатып қалды. Не туалетке бара алмаймыз, не жылу су жоқ, не суық су жоқ. Міне водовоз тұр, су әкеледі күнде-күнде, тасиды адамдар. Жылудың өшкенін күткендей өңірде ауа райы да күрт суытты. Минус 30 градусқа жеткен аяздан жылу құбырлары түгел қатып, бірінен соң бірі жарылды. 230 қаласы бүгін мұз айдынына айналды. Жарылған құбырлардан аққан су көл болып ағып жатыр. Жылудың жоқтығы әсіресе орнынан қозғала алмайтын жалғыз басты қарияларға ауыр соқты. 94 жастағы Нина Бұласова пәтерінде көрпеге оранып күн кешуде. Ешкім келіп көмек жасамады. Халімізді сұрап келген тірі жан жоқ. Өстіп жатып өліп қалмасақ болды. Апаттың кесірінен мыңнан астам пәтер жарамсыз күйге түсті. Батареялар жарылып, үй ішін су басты. Бізде бұл түні бойы свет болған жоқ осында. Мына батареялар бүтін болатын. Таңертең 8-де келгенде мінекей қалған бөлмедегілер, міне зал, кухня, жатын бөлмесі, спальня бәрін кімде жарылған. Суық пәтерлерде дірдек қаққан халық жаппай жылытқыштарды қолданды. Соның салдарынан жарықтың өшуі жиілеп кетті. Өйткені электр энергиясына түскен ауыр жүктемеден тоқ сымдары балқып кеткен. Тіпті осы жылытқыштан өрт оқиғасы да көбейді. Жер үйде обогревательдер қосқан, содан кейін батареялар қатып қалған. Соларды жылытамыз деп шетазборный үйде сол батареяның жанындағы стенкадан ағаштар жана бастаған. Ну, бірақ дәл кезінде хабарлама түсіп, өрттен аман қалды. Екібастұздағы жылу электр орталығы өткен ғасырдың 50-ші жылдары салынған, содан бері күрделі жөндеу көрмепті. Жылу құбырларының 90% тозған. Апаттан келген шығынды жылу орталығы өтейтін болады. Президент Қасым Жомарт Тоқаев үкімет басшысы Әлихан Смайыловқа проблемалық энергетикалық нысандарды мемлекет меншігіне қайтару туралы тапсырма берді. Бұдан бөлек өңірлердің жылыту маусымына дайындығын тексеру үшін арнайы комиссия құру керектігін жүктеді. Бұл апаттың себебі мынау желілердің тозығы және ТЭЦ-тің басқару жұмыстарының сәтсіздігі және тиісті инвестициялар салынбағаны. Қазір тиісті тергеу жұмыстары жүргізілуде және осы апатқа себеп болған адамдар жазаға тартылады.
Апатқа байланысты Павлодар облысының прокуратурасы қылмыстық іс қозғады. Алдын ала болжам бойынша құбырлардың жарылуына жылу орталығының қызметкерлері кінәлі. Предварительным методом проводимого расследования. Энергетикалық қадағалау мен бақылау комитеті апатқа қатысты алдын ала тексеру жүргізді. Апат станциядағы қызметкердің қате әрекет жасауынан болған. Салдарынан желдегі қысым жоғарылап кеткендіктен құбырлар жарылған. Бір сәтте құбыр 43 жерде ақау анықталды. Келесі күні тағы 30 жерден құбыр жарылды. Бұл жерде айран ішкен құтылып, шелек жалаған тұтылып қалмаса игі. Апаттан соң Павлодар облысының әкімі Әбілқайыр Сқақов қызметінен босатылды. Жылу орталығының басшылары халықтан кешірім де сұраған жоқ. Не очень жаль. Жителям города. Бұл жағдай өте өкінішті. Біз бірақ халықтың шығынын өтеп беруге дайынбыз. Керек болса, уақытша болсын, тұрғындарды санаторийге жібереміз. Екібастың жылусыз қалу мүмкін екенін жергілікті белсенділер бұған дейін де айтып дабыл қаққан болатын. Алайда билік оған мән бермеген сыңайлы. ТЭЦ Екібастұзская, которая уже на ладан дышит. Сіздің жылу электр орталығы иығынан демалып тұр. Инженерлік желілердің 95%-ға жуығы ескірген. Қала биыл қыста жылусыз қалуы мүмкін. Апат орнында 40-тан астам бригада күні-түні жұмыс істеп жатыр. Өзге өңірлерден көмекке мамандар тартылды. Павлодар облысы әкімінің міндетін уақытша атқарушы Олег Круг бүгін барлық үйді жылуға қосамыз деп уәде етіп отыр. Өзгеріс қонар Арман Екуов, сараптаймыз.